Ve hasbıkalla itiz bir sama yürüle kamit. Ondan sama dinin yürüle kamit sayın kadita. Ondan hasbı pollarına oldu yakış vahenler. Onun pollarına ayılgal doğru ite ulus türgünlük varar. Kar ulan yer. Ondan satıra karahir taksiyağa. Ondan otmaska oran var ya. Onun boşanma yürürlüğe kalmış. Saka beytin sahan bu kentten ağır. Saz kredite olata saka kasara saz burt oğlum dene terkeme. Manı bu ırgılar eteliler. Kıyım anlay san neyleri. Gün vata sanın erirer. Onun ceyen ras cebelahın ağlar günü eskürler. Kereni kereksir boğlar ki. Ondan ağaç üstü de kanalını gösterir. Sanlıktan. Gösterir de anı üstü. Kereni karakstır bu olar. Vanna üç vay tılayı dür bu olar. Eme onu manı hanır el bir. Ondan sayın kaliyatın ola samıt eder. İtini bulurgıttan eteller taptal komedyen. Dedin ne tuvak? Bilgin sağımı yürürlerden bir ettiğine tuvak. Kulun tutarga sakat çıktır. Aha biten kalar, yine genelde günü boya sıktan taksar. Süyete de çıktır, beyete de çıktır. Onlar kutuya kıtta çıktır. Ondan bu itten ile unaktırıan barar. Ona nasıl öyle ben barar. Ondan bu ibitüte balıktan var yaktıra. Onun da sıyıya sakakı yiğite oktan yer. Vanna bir ötünen bollana gün vatel bir. Gün vatel ki yakam itemini vesketer dediler. Onun ki gribine nilinge cere toktan kiren barar. Onun içi gökken kıkeler. Kolavur kıhın sulus köster. Üy köster. İnneganan Kıyınca diyor bir şey, kıyınca kuğuna hani bu. Kallanga diye örgüte öyle bir. Ondan bu saz kaliyattan ila çirde ola bir şeyin intirhergeten varır. Üle kamnas, vanna hidde bir tasbıtır hidder canlar. Ondan sağmay bir üçüveyden kıyı kereni kereksen koruyakta. O hama hürüm boğlar bu ika. Sarskal bitine barıgıtın erdeli bin. Cellak bolun, sargılak bolun. Kül tellak kibirlik sorhan sağlır çantik pırça bıtık. Ağın okun dağın hevi daha sorda. Yine sene mitçi daha sorda. Kün solun tabular ayı sonar yer kümbü düğünle. Cebar canım bu kabarı Yören kötön turun ehe sırdık sana hatırıp tellenem min mannagi hallanga algısıla ayanatım. Bütük hallanga lohtau kör künyastığına ürünü yutuyen manulak kığa. Gün karaktağ iye deste biri beskiner bihi bihi hınkınır. Oğul oğukutun oğunurun oğunlar kıvınmıt, kız oğukutun kıptığı oğunun kanas konular kıvınmıt. Suarhanıgar jalınnağ, teller emeğnağ, ayıhıt yağıt ummıt, bette koran biçek gün. Jaralık! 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 Üddük kallağın oğukta, ükar künastığına ürün ayıtın. Ürün tüyünün tüherin kürülü turuy. Dom! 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 Ya sıcı bu sırrı bu tabulunna. Jalın kildere algıs kıpıtın ıtık kilge bitikten ağın engerine kebiye bit. Arkahattan tehinne ayı jona
көксіттен көндістер күн жына. Күн қарақтақ иедестер айығыт қодын, жаралығы түйерен дергелген өктенен, үрін бүйе болын үркүйен сүйренеген, жаралатчы кістәбіте жалын болан жалығыдды. Жалығы бұд жалыңа сырдық ұтта сырдық болан, санныбыт қаяғанан саян кейрен, саяға сана болан сайынна, таптал оты болан тарында. Жалығы бұд жалыңа күн өркөнін күтті өркөн болан, өттік бұд үтінен өтен кейрен, үтіге сананы үйескетті, кере сананы көбітті. Жалығы бұд жалыңа тот салғын болан тыңы бұдығар кейді, тымыр бұд ұстын сыйылдан, үңсүйбіт ұстын үңсүйен, Эппитер симитер эгерде болан инне, алгыс болан алынна. Оннок? Жалыгыппыт жалыңа таптал күйе болан тарыйда, имен күйе болан инерсиде, өй күйе болан өңсүйде, үлелир күз болан үрілейде, аяр күз болан аятата. Оннок? Күн қарақтақ, иедестеқ, айығы тіне қотуғымыд, жаралығы түхерен, жергелген өктенен, үрің бие болан үрігіе сүйренеген, жаралатчы кістәбіте жалын болан жалығыдда. Оннок. Итағал бұғытынан кейіп орта дойдығы төрен олырғыр. Сәтті оң сағығыр дейірі, қаз бейді сағысқа алғыс оңна анал бәрге бар. Бұл мұз ұстарыға бейеқі 12 сағыстағы оға сөпті бәр. 12 сағыстағы оға ғыл түрді боларын білен ұлатырығыр, кейі бүтін кейі ден аттығы бұд. 12 сағыстағы оға күс оға қаңасты кесі тар болар, ол оға оңа ді кесі тар болар. Олата кенелер кейі бұғытынан ұлатын әттіре сетінлері сетәнігер. Иті бұлыр дағыны, бұйыл дағыны тұтығылдар сиер болды. Бұлыр 12 сағыстағы ол оға Ниета ғата кенеха сүйгітін анаған көбейелдер. Оның бұғы сайын айы оттан бұ сүйгітін қанғатан әлбетен еқтәғы. Ол ата кені ғыл боларға, тұспы ғыл боларға бәлемненер. Оттан күс оғы әннетін бәлемненен естенер, жеулетін бартын сатғыр боларға ұғыйылдар. Ол ата 12 сағыттан оғы үлелен тақсар. Білеген 12 сағыстағы оларға алғыс әтебеді. Арғағыттың тәйінінәғ айы ғоды, көксіттің көнтесті күн ғоды. 12 сағыстың толдың, бүтін кейі болдың. Үрің айытың, үрің түйінің түйерін күрелі сұрыттың. Таба солы тұтуған сайдан іс, сөп солы тұтуған төліхуен іс. Ендігер сиелләғ сиегілә Айы артыға арылдан істін. Дом. Білін әргі болуқтың күнді сақам сірі алықтақтыра. Бұ сандал сағыспы келән, айар ақтыра ехіппіт артыға арылдан. Юрибіт көтібіт, Үксән, сырдыққа үктен әммет, барығытығар үйерін көтен. Бұ сақа ғылын олығын түстәтшілерге, домнатшыларға, сақа үтчатын кетет кәскілерін түстәтшілерге, ана мінән айығы дейгар, ананылар алғығы ағарпын көңілден. Ақтыра ехіт бәттіқ көрін мечеккін жаралық. Сақа төрді болан сандарыңын, күйі төрі болан келбейенген, ал оппытын оттуым, алаға жебітін тәрінейім, алттан сәркебітін аннейім. Көмісіне көйебін итчілейім, Әлбәқ байданым, үгісіптенім, толару тоттанным. Бәй-бәй әбетін өйтігір болуым, тұл-тұл бұтығар кейсер болуым.
Elbek kihini kıtta, eyebin kalbum. Ügüs kihini kıtta, sübebin tümüyüm. Kir kok, kommatun, can cahak bulbatın. Yürü sütül, ıksalas batın. İndi ber, ibri, bilimiyim, kendi ber kebiri bilimiyim. Ağa uha bolan tarkanım, iye uha bolan deneyim. Dom. Ақтара үйгіт бәттік көрін мечек күн жаралық. Сақы түрді болан сандарым, кей түрді болан келбейім. Ал оппын оттуым, алға жем тәрінем, алтын сәркебін аңнем. Көмісіне көйебін итчелейім. Әлбәқ байданым, үгіс үптенейім. Таларо таттануам. Бебе битим өйдөр болуум, тыл-тыл бытыгар кисер болуум. Элбагы кихине кытта, эябин калбум. Үгүс кихине кытта, сүбөбин түмүм. Кирка комматун, жаңжак бул батын. Ыры сетел ыксалас батын. İndi ber, ibiri bilimiyim, kendi ber, kebiri bilimiyim. Ağa uha bolan tarkanıyım, iye uha bolan deneyim. Doğum. Jaralık.
Haламай күн сыламынан. Саха кейде былыр-былыр гыттан, Аңи ғыттах, Ағас аңи ғытын арңатшыла атын ден өбігелер біт әтәсчілер. Ол күрдік кейі кәретін, кәремес кейі ден, кейі үтетін аңи ғыттах кейі ден әтәлілер. Ол дәхін білеген аңи ғыппытығығар, Kerbo, kerbo, ayıptınan ayam yılahtık oloron öbügeler giten iski tiger uğunaran taptalınan culurunan sayda Saydan Açılatın ayık kıttığınan ayam yılahtık olur onut öbügeler biten ispitiger uğunaran taptalınan cuğurunan saydın Yaralı!